14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бұрындары әркім өз тірлігімен күнелтіп жүре беретін. Қолынан келетін ісін шамасы жеткенше көркейтіп көретін. Бірақ жалғыздың шаңы шықпайтыны көп жағдайда ақиқат қайналып шыға келетін. Ал қазір заман өзгеше. Бизнес әлемі бір-бірін мүлде танымайтын екі адамды әріптеске айналдырады. Бұдан бизнес ұтады, табыс артады. Мынау жиналмалы бесік. Ал көтеріп жүргенге өте ыңғайлы. Ішінде бір бесік бар мынаның. Сыртындағы соның қорапшасы қазақша оюмен өрнектелген. Алып жүре беруге болады. Машинаға да салып алып жүруге болады. Автобусқа да салып алып жүруге болады. Бала тұрып кеткеннен кейін көрінген шифонердің ішіне басқа жерге жинап қоя салуға болады. Мына әсем бесікті таныстырып жатқан Пернебек мырза біздің бүгінгі кейіпкер. Өнер тапқыштығы алаш қаян. 90-шы жылдар шымылдығын жабар қиын шақтарда жұрт базар жағалап кеткен уақытта балғасы мен шапқысын алып ағаш жонып отырып алған жанның бірі. Мына оқтығы мынандайсы бар, ортасын біріктіретін. Бабырға оқтық болады. Бұлай қимылдамайды. Сол арнайы істелінген. Бұлай бүктеліп, жиналып қояды. Мына бесіктің өзі. Иә, оның ойлап тапқан бесігі осы. Патенттеп алған. Алғашында ауыл аймақ қатты қызыққанымен аясы тар бизнес қайда барсын? Кібіртіктеп тоқтауға сәл қалған. Міне дәл осы кезде Алматының жас студенті Нұрсұлтан Рақыш Таразға барып, Пернебек шеберге қолқа салған. Екеуі бірге жұмыс істейтін болып келіскен. Пернебек жасайды, Нұрсұлтан сатады. Табыс бөлінеді. Бұны бұрға жаңа мақтанышпен қарауға болады. Өзімізге деп. Қазақтыке. Қазақтар өте ұлы халық. Олар мына бесікті ойлап тапқан. Халық бұрға ол дана халық. Киіз үйді ойлап тапқан, құртты ойлап тапқан, ірімшікті ойлап тапқан халық бұрға ол дана халық. Ал енді мен оны бұрға енді кішкене мынау 21-ші ғасырға лайықтап жасағаныма өзімді бір бақыт есептеймін. 2012-де патентке бердім, 2013 жылы патент алдым. Бір жылдан кейін патент берді. Тексеріп, бұндай жоқ екенін біліп, содан кейін маған патент берді, содан бері мен істеп келеді. Енді бесік саудасын бүгінгі бағдарламаға неге арқау қылғанымызды айтайық. Әріптестік кәсіпкерліктің маңыздылығын түсіндіру үшін. Ал енді жас Нұрсұлтан ең алғаш болысты қалай жолға қойды? Бірінші, қаражаттың бәрін рекламаға салдық. Яғни Фейсбуктан, Инстаграмнан, ВКонтактеден, даже WhatsApp-тан чаттар ашып, бүкіл чаттарға видео лақтыру арқылы көрімді көбейттік бірінші. Өтір айтып оқиды, бір айға дейін заказ болған жоқ бізде. Бірақ рекламасын жасай беріп, тәуекел еттік бір Аллаға. Сонымен түбі нәтижесінде бір айдағы нәтижесі шығасы болды. Қасиетті жұма айында, қасиетті жұма күндерінде мешіттің алдында тұрып көрсеттік халыққа. Елдер көп жиналатын жерлерде айта кетсін болсақ. Сонымен Рамазан айы кіргеннен бастап, Алланың қалауымен күніге 2 бесік, 3 бесік. Сонымен біз 3 айдың ішінде 100 бесіктің шамасында бесік саттық. Шебер әр бесікті 25 мыңға бағалайды. Нұрсұлтан оны жарнамалап 40-45 мың теңгеге саудалайды. Пернебек әзірге барлығын тек қолдың күшімен жасап жатыр. Ал егер лайықты техника болса... Қазір мен енді 200 ай күніне 2 бесік жасай аламын. Егер бұл жаңағы техника болатын болса, айына 100 бесік жасай аламын. Бұндай істе әріптестік байланыс болғаннан кейін ақылдасып, жеңілдіктер жасап тұруға да болады. Ең бірінші бағамыз бесік 45-нен сатылды. Кейіннен біз осы қасиетті Рамазан айының құрметіне бесікті 10 мың теңгеге түсіріп 35-нен саттық. Почти өзім бағасын саттық деп айтсақ та болады жалпы. Кейіннен барып қазіргі осы айдан бастап күзгі маусымға бағасы 40 мың теңгені құрайды. Яғни бұға шығасына келген кезде біз өзімізге айналатын бағасы бір 30 мың тұсында айналады бесіктің бағасы. Өйткені осы жерде біздің тегін жеткізіп беретін шарттарымыз бар. Таргетинг реклама жасайтын шарттарымыз бар. Инстаграмға, сайтқа, доменге, хостингке төлейтін қаражатымыз бар. Сонымен қатар жұмыс жасайтын өзіміз екі бала, екеуміздің Нұрсұлтан атымыз. Өзіміз осы
ел басымыздың атын арқалап жүрген азаматтарымыз, тәуелсіздікпен жасты жігіттеріміз. Сонымен таза пайдасы екеуміздің шаққан кезде ол баламның қалтасына бір 4,5 теңге, маған бір 6,5 тұсында пайдасы өтті. Айна, 20 бесік сатылса, сіз 150 мың теңге табасыз. Ал егер 100-дің үстінде сатылым болса, 700 мың теңге көлемінде тұрақты табысыңыз болар еді. Бәрі өзіңізге байланысты. Жылдан жылға бір өзгеріс пайда болады, жақсылай береді, жақсы бола береді, жақсы бола береді. Қазір бұл мысалға бір заказға істелетін бесіктер бар. Ол өздері бай адамдар болады, мысалға бір жалғыз қызы бар, одан несін аясың? Дүниесі бар, заказ беретін, мысалға ою. Мына ою бола ма, оның бұл сыртында ағаштан оюлар болатын. Мына жерде мынандай бір бер, деп шығып кеткен оюлар болады. Мынаның мына шетінде оюлар болады. Мынаның мына шеттерінде, мына шеттерінің бәрін бір жаңағы алтындап бір істегенде болады. Мынаның бәрі тесік оюлар болады, арғы сквозной. Арғы бетіне бергі бет көрініп тұратындай оюлар болады мына жерде. Мына қарапайым қол жетімді түрі. Бұл қол жетімді түрі. Сөз арасында өзіміз көрген өзгеше бесіктің бірнеше ерекшелігін айта кетейік. Ұзындығы 80-82 сантиметр, оюы қазақы, базарда көбіне өзбек оюын ғана көріп жүрміз. Жақсы, тез жиналады, көп орын алмайды. Бесік баланың омыртқасына пайдалы екенін де бәріміз білеміз. Сосын лак бояуы қолданылмаған, демек бала дұрыс демалады. Астанаға бір выставкаға барғанда осы бесікпенен жолда келе жатып бір машина келіп тоқтады жаныма. Сол жігітке бір жерге апарып тасташы деп сұрадым. Отыр деді. Отырып сол жаңағы таныса кеттік. Мынау не деп сұрады. Сумканың ішінде ғой. Бұл бесік. Дедім, көруге бола ма бұны бесік? Бесік мындай жиналмалы бесік пе мынау деді. Көруге бола ма деді. Болады. Сол жаңағы бесікті көріп, осыған қалай көмектесуге болады? Бұған не керек деп сұрадым. Мен айттым, бұрға осыған спонсорлық көмек керек. Цех соғым керек. Цехім жоқ. Деп едім, бұрға аға бұрға мен көмектесейін. Деді, сөйтіп бұрға маған спонсор болып, өз Оралдың жігіті, Меңдібаев Аманжол деген Астанада тұрады, бизнесмен жігіт. Сол жігіт ең бірінші бұрға маған цех соғып берді, Тараздан. Цех соғып, осыған үлкен еңбегін сіңірген сол жігіт. Бірінші әшін көріп, танымайды да мені, осы бесікті көріп, осы бесікке бұрға бір өзімнің бұрға үлесімді қосайын. Бір қазаққа деген дүниеде ғой мынау, қазақтың бір керемет дүниесі ғой бұл. Қазақтың бір келешек ұрпағына керек деп өзінде ырым жасап, сөйтіп маған бір 17 метр үлкен 17-де 5 қып бір цех соғып берді. Енді жарнама туралы азырақ. Мұндай заттарды жарнамалаудың тиімді жолы әлеуметтік желі. Жеке сайт болса тіпті жақсы. Сосын танымал адамдарға сыйға беру арқылы да жарнамалаймыз дейді. Instagram парақшамызда адамдардың орысша репутация дейді ғой. Сенімділігін арттыру мақсатында біз адамға бес салған кезінде олар бізге счетқа ақша салып, біз бес салып артынша фото отчет жасаймыз. Яғни фото лебізін білдіреді. Яғни суретке түсіріп номерін жазып, рахмет пестеріңізді алдық, адамдардың сенімділігін арттыру үшін парақшамызда сондай посттарды жариялаймыз. Айтайын дегеніміз, мейлі біреу бесік жасасын, домбыра жасасын, астау жасасын, тіпті ұлттық сувенирлер дайындасын. Егер сату жағынан қиындық көріп жатса, өз ұсынысыңызды білдіруіңізге болады. Егер мықты жарнамашы болсаңыз, кездесіп, бірге кәсіп істейік дегеннің еш әбестігі жоқ. Бұл қазір әлемдік тәжірибе. Бізге енді жас кәсіпкерлерге ең керек нәрсе білім. Біріншіден, өйткені кітап білім бұлағы деп, көп кітап оқу керек, көп білім алу керек. Білім дегенде осы заманауи білім алу керек. SMM жүргізу, дамыту жолдарын үйрену керек. Ең бастысы білім. Адалдық қажет. Яғни Абай атамыз айтқандай, адамды сүй, Алланың хикметін сез, одан басқа не қызық демекші. Адамға адал болу, бағасында болсын, шешімінде болу, тек адалдық нәрсені көрсету. Сонда кәсібіңіздің алға домалайтынына кепілді болады. Үшіншіден тағы да бір кәсіпкерге бойында табылатын қасиет ерік жігердің көптігі. Адам қандай да қиыншылықта өтетін болса, ол менің әшетте жолым болмады, мен қоя салуым керек екен деген ойдан алшақ болып, Пернебек ағамыз айтқандай, соңын айдын қазақ үшін, елім үшін, жерім үшін, мен тырнағыма дейін қазақтың дегендей, ерік жігері сынбайтын сондай бір рухани күш керек. Сонымен әріптестік арқылы кәсібін жасап отырған жас Нұрсұлтан негізгі уақытын жарнамаға арнайды. Айына орта есеппен 300 мыңның көлемінде табыс табады. Біздің ұлттық өнер дегеніміз ұлттық кәсіпке айналып жатыр қазір. Ақ жол дейік, себебі мұндай кәсіп алдымен қазаққа пайдалы.